Су тасқыны салдарынан облыс аумағында 40 жеке тұрғын үй секторының ішіне су кіріп, 18 көп қабатты тұрғын үй мен 67 жекеменшік учаскелердің маңын су басқан. Учаскелердің барлығында арнайы құрылғылармен суды сорып алу жұмыстары жүргізілді. Ал табиғи апаттың тұрғындарға келтірілген материалдық шығынды бағалау және өтеу бойынша арнайы комиссия құрылды. Бүгінде жауапты мамандармен 92 өтініш қабылданып қарастырылды. Материалдық залалды бағалау және өту жөндегі арнайы комиссия құрамына мемлекеттік мекеме басшылары, қалалық мәслихат төрағасы мен мәслихат депутаттары, сондай-ақ қоғамдық кеңес төрағасы және әділдік жолы қоғамдық бірлестігі мен кәсіпкерлер палатасының өкілдері кірді. Әлеуметтік бағдарламалар және азаматтық хал актілерін тіркеу бөлімі 2 сәуірден бастап зардап шеккендердің өтініштерін қабылдауда. Тұрғындарға қажетті ақпараттарды беру жұмыстары да жүргізілуде. Айта кетейік, 58 тұрғынның өтініші бойынша материалдық шығынға бағалау жүргізілді. Астана су қоймасынан секундына шамадан тыс 300 текше су төгілуде. Су тасқының болдырмау мақсатында алдын алу жұмыстары бойынша облыстың су қоймаларында жарылыс жұмыстары, еріген қар суын арнайы құрылғылар мен сору және бөгет қабырғаларын нығайту, су құбырғы құрылыстарын кеңейту және арықтарды тазарту бойынша тәулік бойы жұмыс жалғасуда. Сондай-ақ азаматтардың өмірі мен мүлкіне қауіп-қатерді барынша азайту жөнінде қосымша шаралар қабылданды. Ұзындығы 32 шақырымды құрайтын қорғаныс үйінділері тұрғызылды. Қызыл судың салдарынан 11 елді мекен көлік қатынасыз қалып отыр. Сондықтан азық-түлік пен дәрі-дәрмек арнайы техникамен жеткізілуде. Тасқын судың алдын алу және салдарын жою мақсатында жол төсемінің қалпына келтіру бойынша жұмыстар жүргізіліп жатыр. Нұра және Есіл өзендері өтетін аймақта Қосшы қаласында 79 үй, Целиноград ауданы 555, Қорғалжын және Аршалды аудандарының 19 елді мекені орналасқан. Барлығы 900-ден астам үйді құрайды. Бұл қауіпті аймақтар. Залда бағалау 10 жұмыс күнінің ішінде жүргізетін болады және комиссия зардап шеккендерге төлем жасау туралы шешімді 3 күн жұмыс күнінің ішінде қабылдайтынын ескерген жөн. Зардап шеккен тұлға өтінішпен қоса қалпына келтіретін мүлік тізімдемесін ұсынады. Бұл ретте бағалаушыны зардап шеккен азамат таңдау құқығы бар. Егер де бағалаушы саналған, біздің бағалаушы саналған счетымен келіспеген жағдайда ол сотқа жүгінуге құқығы бар. Табиғи сипаттағы төтенше жағдай салдарынан зардап шеккендерге келтірілген залды өтеу жергілікті атқарушы органдардың бюджет қаражаты есебінен Қазақстан Республикасы үкіметі айқындайтын тәртіппен зардап шеккендердің ең төменгі қажеттілерді қанағаттандыру үшін қажетті шектерге жүргізе асырылады. Су тасқынына қарсы іс-шараларға 2500 адам, 1000-нан астам техника және мотопомпалар мен жүзу құралдары жұмылдырылды. Достық үйінің ғимаратында жомартжан орталығы іске қосылды. Олар су тасқынынан зардап шеккен 100-ден астам отбасыға көмек көрсетті. Облыстық мәслихат депутаттары мен шаруа қожалықтар құны 2,5 миллион теңгені құрайтын 1800-ден астам килограмм азық-түлік өнімдерін ұсынды. Жалпы шаруа қожалықтары мүшелері мен өңір тұрғындары 15 миллион теңгеден астам сомада көмек көрсетті. Риза Гүлшаменова, Медет Қайыркенов, Көкше, ақпарат.